Сәлем достар, бүгін мен сіздерге өте дәмді, тез дайын болатын және де жасып кетпейтін қытырлақ вафлидің рецептісін көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Алдымен құрғақ ыдысымызға 5 жұмыртқаны жарып аламыз. Содан кейін 170 грамм қантымызды салып, жақсылап араластырамыз. Содан кейін отта ерітілген 250 грамм сары майымызды құямыз. Сары май ыстық болғандықтан жұмыртқа пісіп кетуі мүмкін. Сол себепті тез-тез араластырамыз. Сары майдың орнына маргарин қолдануға болмайды. Сары майдың пайызы 72%-дан жоғары болғаны дұрыс. Содан кейін 170 грамм ұнымызды салып, жақсылап араластырамыз. Массамыз дәл осындай қатты сұйық та емес, қатты қою да емес болып шығуы тиіс. Енді дайын болған массамызды қатты қызып тұрған вафли пісіретін пешке бір қасықтан салып отырып, 2-3 минут шамасында пісіріп аламыз. Вафлиді өзіңіздің қалауыңыз бойынша әртүрлі формаға келтіріп орауыңызға болады. Біздің вафлиларымыз дайын болды. Менімен бірге жасап көріңіздер. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Дәл осы рецепт бойынша менен 25-30 штуктай вафли шықты. Сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.